Қайырлы кеш, қадірменді өнер сүйер әлеумет. Кештеріңіз берекел болғай. Студияда болатын бүгінгі сұхбат халық қазынасындағы күрделі өнердің бірі күй жайында болмақ. Бағдарлама аясында танымалы жас күйші Думан Қисатұлының домбырашылық өнері жайлы әңгіме өрсетілетін болады. Бүгінгі кейіпкеріміз Думан Қисатұлы және Қисат Сейтхазин, сонымен бірге танымалы жас әнші жігіттеріңіз Қайрат Хамиұлы жоғарыда аталған мазмұн аясында әңгімемізге қатынасатын болады. Студиямызға қош келдіңіздер. Қазақ өнерінің ұзын көшінде күйдің орны бөлек. Күй деген осы бір сөздің өзі адамның көңіл күйі дегендегі күй сөзінен алынған деген айтылым біздің де көкейімізге ұялайды. Себебі күй ол адамдардың жандарын тазартады, оларға ұлы бір сезім мөлдірін кештіреді. Сонымен бірге адамдардың жүрегіндегі жүгін, көңіліндегі мұңын жеңілдетіп, оларға көктемдей көңіл сыйлайды. Енді біздің ұлттық өнеріміздің үлкен мұғжизалары жарқа шыққан ұлттық өнеріміздің топырағы домбыра мекені Толауданда Қисат Сейтхазин ұлындай үлкен домбырашы отбасында дүниеге келген бүгінгі кейіпкеріміз Думан Қисатұлы ол бала күнінен домбыраға үлкен бір сүйіспеншілікпен қарап өсті. Домбырашы болып жетісті, қазір де соңынан көптеген шәкірттерін ілестіріп, домбыра ұстазы болып жүр. Енді өзіңіз жүрегі күй шалып тұрған жанның бірісіз, күй ол кісіні өзіне көңіл сырымен бірге құлатып, өз тереңіне бойлатады. Ал сіз күй шерту барысында күйден қандай ләззат аласыз? Жалпы күйші ол күйді не үшін шертеді деп ойлайсыз? Күй қазақтың рухани азығы. Күй деген енді адамға рухани азық сыйлайды. Күй деген адамның көңіл күйін шалқытады. Көзімді ашқанда көргем домбыра. Өйткені енді әкем домбырашы. Осы ата жолын қуып, осы әкемнің жолын ұстап, мен енді осы домбырашы болдым. 1983 жылы Толаудандық ойын сауық мекемесінде домбырашы болып қабылданған. Содан бері енді 25 жылдан бері осы домбыраны кәсіп келе жатырмын. Менің енді мектебімде ұстазымда осы әкем, осы әкемнен маған қалыптасқан, кішкентай кезімнен қалыптасқан осы күй өнері, күй орындау, күй жасау негізін мен осы кісіден қалыптасып, осы кісімен жалғастырып келе жатырмын. Қазақтың күй өнерін жалғау енді негізгі мақсатымыз біздің енді. Мен осыдан ілгері 83 жылдардан бастап осы күй өнеріне көптеген ұрпақтар тәрбиелеп келе жатырмын. Енді өзіңіз философиялық ойға толы, сырлы лирикаға толған көптеген туындылар жараттыңыз. Осы сіздің туындыларыңыз негізі қандай өнер мұратынан, қандай өмір шындығынан шығады? Осы тұлпар деген күйіңіздің шығу тарихы туралы айта отырсаңыз. Мен енді әдетте мына күй жазылған кезде қуанышқа толы, әсіресе сондай қуанышты бір үлкен ойдағы күйлерді жасағым келеді. Өйткені мен көп күйлер жасадым. Мысалы, Чашу, Чүйінші, Мереке дейтін көптеген туындыларды жараттым. Әзір халық арасында кеңінен тарап орындалып жүр. Тұлпар деген күйленді біздің менің әкемнің ұлы әкелері Бәзіғалам дейтін күйші болған, Бақаймен күйшерткен деп Бәзіғалам деген елге әйгілі. Сол Бәзіғалам атамыздың кезінде Желаяқ деген күй болған екен. Желаяқ деген күйді бірақ біз енді іздедік, бұрынғы көне күй болғаннан кейін оның нақты түпнұсқасын таба алмадық. Таба алмағаннан кейін енді осы күйді менің әкем енді осы жарыққа бір шығарсақ дегеннен бастап енді Желаяқ дейтін мазмұнда бір күйді жасап шертіп жүріп, артынан мен енді өзім осы тұлпар дейтін күйді енді қазақтың ат қанаты дейді. Осы күйді мен енді осы тұлпар деген күйді осы енді өзімде ат құмар, атқа қызығам. Содан барып мен осы тұлпар деген күйді туындап жасап осы халыққа көрсеттім, жарияладым. Халықтың жақсы бағасын арып жүр тұлпар деген күй. Бізде бүкіл ауылдың, аймақтың ұлағатты ұстазы іспеттес қадірлі қариялар көп. Қисат Сейтхазин ұлы барлығымыз ішінде ақылды ата, білікті баба болып саналады. Енді Қисат Сейтхазин ұлы мен Думан Қисатұлының арасында әке балалық қарым-қатынастан басқа және де үлкен бір дәстүр жалғастығы жатады. Ал Қисат ата енді осы домбырашылық өнеріне, күйшілік өнеріне үлкен бір талант қажет, үлкен адалдық қажет деп жатамыз. Күйші болу үшін бойында бір таза таланты болуы қажет. Қалтаның қалыңдығымен немесе таныс тамырының демеуімен күйші атану мүлде мүмкін емес. Енді осы күйді тек қана қас шеберлер шерте ала ма? Біздің нарық заманымызда, компьютер заманында
даусын өңгеп, қалтасында ақшасы болса, әнші болып жатады деп жатамыз. Осындайлар күйде де кезігеме, күйде тек қана қас шеберлер шерталама. Күй халықтың қазынасы, бұл халықтың рухани игілігін, рухани байлық жаратады халыққа, рухани байлық ұсынады. Күйді жалғау деген бұл оңайға түсетін нәрсе емес. Бұл күй өнер өте. Менше әннен күй өте қиын деп есептеймін. Өйткені күйде ана өз тұрақты сөзі болмайды күйдің. Бірақ күйде сарын болады, ырғақ болады. Осындай енді үлкен көрінде үлкен бір немене болады. Рухани үлкен бір қор болады. Тарихтан бері біздің қазақтың атын өшімеге айтқан осы домбыра деп есептеймін. Өйткені біз домбыра өткенде бір ақыл айттың ғой. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Олай болса, біз енді домбыра арқылы біз қазақ ұлттық біз өнерімізді бүкіл әлемге әйгілейміз. Енді біздің Қазақстан шыққан саудагерлер айтып кетіп халықарада танып жүрген болу керек, бірақ біз былтыр 10 мың домбырамен бүтін әлемдік рекорд жараттық. 10 мың домбырамен. Біздің қазағымыз әлемге осы өнерімен танылады, күйімен танылады, әнімен танылады, өнерімен танылады деп есептеймін. Енді мынау жылқы келе жатқанда әнді естігенде екі аяғынан тұсауланады, ал күйді естігенде үш аяғынан тұсауланады дейді. Бұл күйдің құдіреттілігін түсіндірсе керек. Күйшілік жолы өте күрделі, өнер жолы жалпы қиын болады. Ал осы мынау балаңыз думанды, осы өнердің жапа машақатына, мехнатына қимай, қолыңызды бірақ сілтеп оған өзге бір жолды таңдатқыңыз келген уақыттарыңызда болды ма? Мен сол мынау күй өнерімен жүргендерді ұнатамын, күймен айналысып жүргендерді ұнатамын. Мәселен, біздің тегінде менің Еркін Ерген деген бір шәкіртім болған, сол мына дауылпазды орындап 86-шы мемлекет сыйлығы алған. Кейін бұл қайтып келгеннен кейін осы аймақта оған рәсми аймақ оған штат беріп осы аймақтық ойын сауық үйірмек қабылдады. Мен өзім талда десем, мен алдымен осы домба өнерді, күй өнерін таңдап жедім. 6 айдан кейін думанның бесігін тербетпедік. Бесікке домбыраны сүйеп қоямыз, бұл дыңғырайтқысек, думан әрбір дыңғырласақ, думан бесікті ұйықтап қалады. Оның жерде жатса да, қасында домбыраны жатсыз сүйеп қойып, сол жерде дыңғырласаң, домбырамен ұйықтайтын болды. Сонымен бұл думан кішкене күнінен бастап осы домбыраға өте құштар болды. Мен енді осы домбырадан да белгілі зиянды тартын домбыра шерткендігім үшін 7 жыл таяқ жедім мәдениет төңкерісі деген төңкеріс болған тарихта. Кейін менен осы не болса да енді осы осының артына түсейін, елдің күйін шертіп таяқ жегенше өз күйім шертіп өлсем арманым жоқ деп мен өзім күй жасай бастадым. Содан барып мынау думаны да осы күйге баулыдым. Осыдан бастап думан осы күйдің кішкене күнінен бастап менің күткен үмітімнен шықты. Ешқы мен бұны басқа жерге жоғарылап оқытпадым. Сейітхан деген ағамыз болған мына мәдениет мекемесінде істеген тегінде. Сол айтты, ана думанды оқуға жіберейік. Мен айттым, ей сейхан, мен же думанды жібермеймін. Жіберсем менің ана күйден айырылып барады ол. Ол енді күй менің ана қағысымнан, менің ана күй сұлабымнан, дастурымнан айырылса, онда кейін ол күйші болмай қалады. Ол енді ана нотаға бағанам, мына нотаға бағанам, мына ғылым, мына ғылым деп ізденіп кетсе, мен күйдің сарынан айырылып қалса болмайды. Мен оған ол оқуға жібермей ақ қояды, осы өзім оқытайын деп секең айтып иесінен өткізіп, мен думанды ол оқуға басқа жаққа жібермедім. Күй өнері, меніңше киелі өнер, құдіретті өнер, бұл енді қашанда қазақты әлемге танытатын өнер деп ұғамын. Енді мынау думанның домбырашылығы жайлы, оның кәсіптегі үлгі өнеге боларлық еңбектер жайлы ел аузынан естіп, газет журналдан көріп те біліп те жүрміз. Ал думанның біз біле бермейтін тұстары туралы, жай тұрмыстағы думан және оның домбырасы жайлы бізге не айтар едіңіз? Бұл енді өте осы өнерге өте берілген енді. Бұл енді мына оқуды да анша маңдып оқи алған жоқ өзі. Оған енді анша бұған оқуды анша қонбады. Осы домбыра ғана қонды деп есептеймін ғой. Енді бұл енді қайда барса осы өнермен. Енді бұл ұрпақ тәрбиелеу деген жемен оңай шаруа емес. Одан мектеп өкімет салып қойған мектеп бар. Оның кілесі дайын, партасы дайын, доскісі дайын. Мұғалім дегенде соған барып кәріспегін дайындап соған барып сабақ өтеді. Ал бұл қайдағы жайдағы сол қиырға барып ана қобыққа ана мына дөрбүжінің ана қарабіл деген жеріне ана Манастың Сусатқан деген қазақ ауылына ана Сауанның Нүжәнз деген фермаларына ана соған дейін барып сонда сабақ өтті. Сол кезде мен көрдім. Бұл енді күндіз түнде ұйқы күндіз күлкісі жоқ сол кешке дейін сол ұрпақ тәрбиелемен болды. Сонда бұның енді мына өте бұған думан осыған берілген енді. Мен думанның істеген ісін біз енді өзім істеп көргем жоқ. Мен осыны думанды ғана тәрбиеледім. Мен басқа мен тәрбиелеген шәкіртім белгіленді. Ондай бір өте жапа менен шәкірт тәрбиелеп көргем жоқ. Енді сол мен думанның шәкіртім, мен шәкіртім деп өзім осыны мақтаныш етемін. Енді думанды 3 жасынан бастап думан домбыраның артын мен ұстап отырамын. Бұл ана алдынан мойнынан қолымнан шертеді. Содан кейін бұған а дегенді аужарды үйреттім. Қазақтың аужар деген бір әні болған, өте жеңіл бұл ән. А дегенде сол аужарды үйретіп, содан бар сол аужарменен бастап өзіме ілесіп шертетін болды. Кейін бір бұған бір прима жасатып бердім. Ол прима деген бір кішкене қысқа музыка. Қол ұстауға ықшамды болады, өзі 60-70 сантиметр ғана болады.
сол премия менен он думан осылай барып кейін барып сол күндегі өзім жасаған күйлерімді думанға әр күні жасаған күйімді әнімді түгел міне бала мен мынандай күй бастап жатырмын мына күйді былай жасап жатырмын деп күнде күйімді күнде оған келіп беріп отырдым енді осы арқылы бұны өзімше үстіп бауладым кейін бұл бара бара бұл мәселен 90 жылы біз бір бәлінсіз жатқан кезде мемлекеттік мына дене тәрбие олимпик немесі болды жарыс сонда дың шаупың төраға бастатқан адамдарға алау тұтатты сол алауды телевизордан көрген думанға айттым әй балам әне көрдің ба ана алауды менің қолыммен анаған келін кіремейді сен сол алау туралы бір алау дейтін бір анандай сол адамдардың жүгіріп жүргенін қуанып жүргенін осы сондай сол алауды жеткізіп жүргенін осыны бейнелейтін бір жақсы бір күй жаса деп осыған енді сол кейде сол тақырып тауып беремін мәселен шәкен деген бір ағамыз қазақстаннан келген кезде сүйінші деген күйді осы думанға жасаттым сен жаса осы сүйінші деген күйді атын шауып келе жатқан аттың бір немесі болса бас жағында сондай көрін дыбысы болса жақсы болады өйткені сүйінші сұраған қазақ атпен шауып жүріп сүйінші сұрайды деп менен ғой енді қаппас деген жездеміз сайфолла деген жездеміз сейітхан деген ағамыз сүйінші сұрап келген сол кезде мен думанға осы сүйінші деген күйді сен жаса деп думанға жасаттым сол күйді осындай бір мұрагер жетістіргеніме өзіммен қазіргі дейін мақтанамын қуанамын бүгінгі енді мен төбем көкке жеткендей болып отырмын енді мына студиядағы мына кездесу мен үшін үлкен маған бір бақыт сыйлады маған бір қуаныш сыйлады деп есептеймін думан қизатұлы өнер байқауларына қатынасып тұра ма осы думанның өнер сапарларындағы әдемі естелік болып қалған тұстары туралы айта кетсеңіз енді бұл жүнгедегі қазақ ожақ жата қазақтың бәрі біледі өйткені 86 жылы еркін ерген менің дауылпазымды орындап мемлекет сыйлық алды мен туын сыйлығын алдым еркін орындау сыйлығын алды сол кезде осы бағасын түгел осы ханзулкның мамандары берді ал осы рет биыл осы 2010 жылы 9 айдың ақырында думанның юньнань өлкесінде ашылған жүнгенің 4 кезекті қарлытау фестиваліна қарлытау музыка фестиваліне барып ұсыныспен қатынасты сол жерде 17 күй жетті сол сахнада сонда бағасын сол мына ханзу мамандары берді сонда біз мына домбырамыздың осындай киелі екендігін біздің ұрпақтар ұмытпаса болады өйткені біз осы домбыра арқылы мына жүнге халқына ханзу ұлтында өзіміз қазір енді қазақ ұлтын таныттық деп есептейміз сол үшін бұған біз енді бақытымыз думан сол фестивальға барып қатынасып содан жүлде алып осы жолы жүлдегер болып куәлік алып қайтып келдік оның ана хабарларын жүнген орталықтың бірінші арнасында үшінші арнасында бірнеше таратты әзір торабыңызды ашсаңыз соның ішінде сол фестивальдің жалпы ахуалы сода түгел беріліп тұр тораптан да таратып кетті соның үшін біз бұған енді біз қазақ халқы қуансақ болады біздің осы бақытымызды қастерлесек болады деп ойлаймын мен 2006 жылы мына осы аймақтың ойын сауық емес осы мына ерболаттар бар дамылар бар олар мына шығыс қазақстанға барып бір қанша концерт өнер сапарда болды сол жерге барып та біздің мына тарбатайдың өнерін сол жерге танытты соның үшін бұған енді біздің күннен күнге осы мына домбыраға деген мақтанышымыз біздің үздіксіз жалғасып келе жатыр биыл осы мақтанышқа қолымыз жетті міне әзір сендердің студияларыңда міне кездесуде отырмыз осының өзі біздің бақытымыз осы домбыраның құдіреті қазақ күйлері таудың тілсіз тасындай көктен түскен жасындай көздің кермек жасындай қымбатты көрермен әлгінде сіздер киелі өнер өлкесіне думан қизатұлының өнердегі өмірдегі жолына бір сәт саяхат жасап өттіңіздер енді думан қизатұлының жүрек лүпілін оның төменде қайрат хамиұлының орындауындағы әудем жер деген әнінен естіп бір сәт ләззат алыңыздар қазір танымал жас әнші қайрат хамиұлы әудем жер әнін орындайды жиегі тұтасқан тау мен көлге менің туған ауылым әудем жерде әудем жерге жетесің әудегенше астыңдағы тұлпарың зау желгенде адам ұшып жатқанда ғарышқа алыс емес әудем жер таныс бағыт барып келіп жүрейік сағынғанда жібермеші тағдырым алыстады
жанның қаужау. Көптен келсе жанардың жаудалып, ала таудан бұлығы бауған бұлттар, әудем жерге жауады ауғау. Адам ұшып жатқанда ғарыш қатық, алыс емес әудем жер таныс бағын. Барып келіп жүрейік сағынғанды, жібермеші тағдырым алыстады. Жасым жоса жоса, жеті суға жеткенде боталайды, әуден жерден озынген бошаласа. Адам ұшып жатқанда ғарыш қатып, алыс емес әуден жер таныс бағы. Келіп жүрейік сағынғанда, жібермеші тағдырым алыстады. Адам ұшып жатқанда ғарыш қатық, алыс емес әудем жер таныс бағын. Барып келіп жүрейік сағынғанда, жібермеші тағдырым алыстады. Барып келіп жүрейік сағынғанда, жібермеші тағдырым алыстады. Рахмет, біз барлықтарыңызға да мынау өнер құдіреті бақыттан мүсінделген тағдыр нәсіп ете берсін деп тілейміз. Өнердегі, өмірдегі тағдырларыңыз сәтті болсын. Қымбатты көрермен, барлықтарыңызға да мұңсыз өмір, тәтті күндер тілейміз. Экранда келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.